Алматы облысында мемлекеттік және жекеменшік әріптестік негізінде 51 жоба жүзеге асып, әлеуметтік маңызы бар түрлі нысандар бой көтерді. 54 миллиард теңгеге 30 келісім шарт жасалып, 27 миллиард теңге инвестиция тартылды. Екі жақты әріптестіктің арқасында биыл Қарасай ауданында заманауи, озық құралдармен жабдықталған жаңа медициналық зертхана ашылды. Ал Талғар ауданында мүмкіндігі шектеулі балаларды оңалтуға арналған орталық салынды. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік нәтижесінде өңірдің спорт саласында 5 жоба іске асуда. Бірі әрі бірегейі, облыс орталығында жалпы ауданы 27 мың шаршы метрден асатын олимпиадалық үлгідегі жабық жүзу бассейні, сондай-ақ Шалғай елді мекендерде салынған спорт кешендері талай жас өреннің алдағы жетістіктеріне бастау болмақ. Ал білім саласына келсек, мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің көмегімен облыста 15 нысан бой көтерді. Мұндай жемісті келісім шарт келер жылы да жасалмақ. Әзірге 21 жоба жоспарланып отыр. Екі жақты әріптестік ел өркендеуінің кепілі.